Биыл Тасқала ауданында жұмыспен қамтудың жол картасы аясында 15 жоба қолға алынған. Елді мекендердегі ескірген әлеуметтік нысандар қайта жаңғыртылып, көше жолдары салынуда. Облыс әкімінің орынбасары Тимуржан Шәкімов ауданда басталған құрылыс жұмыстарын зерделеп қайтты. Тасқала ауданында әбден ескірген 3 мектеп биыл жаңа кейіпке енеді. Атамекен ауылындағы білім ордасында құрылыс қызу жүріп жатыр. Жоспар бойынша нысан қараша айына дейін тапсырылуы тиіс. Жұмыспен қамтудың жол картасы аясында жүргізіліп жатқан құрылысқа ауылдан 26 адам тартылған. Мына енді балалар оқитын жер болғаннан кейін біздер құрылысшылар да бәріміз де өте сапалы етіп осы жерді жақсы етіп тапсыруға тырысып жатырмыз. Алынып жатқан материалдың бәрі өзіміздің жергілікті өнімдер, қазақстандық содержание дейді ғой жаңағыда. Отандық өнімдер. Облыс әкімінің орынбасары Тимуржан Шакимов білім беру нысандарын жөндеуді жеделдетуді тапсырды. Алайда сапаны қаперден шығарып алуға болмайтынын ескертті. Бұдан бөлек биыл Достық, Мерей, Мереке, Ақтау ауылдарындағы дәрігерлік амбулаторияны жөндеу көзделген еді. Тиісті жұмыстар кестеге сай жүргізілуде. Жол құрылысы да назардан тыс қалмады. Биыл Тасқала ауылында 28 көше мен 3 шағын ауданға жол салынады. 6 көшені жарықтандыру жұмыстары аяқталды. Ауыл шаруашылығы саласында да ілгерілеу бар. Ақтау ауылы маңындағы бөгетті қалпына келтіру жұмыстары басталған. Гидронысан тіршілік нәрінен тарыққан агроқұрылымдардың тынысын кеңейтері анық. Бөгетте 900 мың текше метр су жинауға мүмкіндік бар. Жоба құны 53 миллион. Құрылыс монтаж жұмыстары ағымдағы жылы шілде айында басталған болатын. Қазіргі таңда бөгеттің жол жиегін бекіту жұмыстары жүріп жатыр. Ол біткеннен кейін темірбетон құбырлары орнатылып, жиегі бетондалатын болады. Қолға алынған әрбір әлеуметтік жобаның қараша үшін маңызы зор. Сондықтан мердігерлер жауапкершілікті жете сезінуі тиіс. Тимуржан Шакимов құрылысшыларға осы жайтты баса айтты. Еркелан Смадияров, Алтынбек Қабделов, Ажай арнасы.